Ассалаумағалейкум. Армысыз хабар арнасын қосқан көрермен. Алдағы жарты сағат көлемінде білім мен ғылым, өнер мен мәдениет саласындағы қызықты ақпараттарға қанық болып, және ғаламторда қызу талқыға түскен тақырыптарды да айтып өтетін боламыз. Мен Гүлмира Ахметова. Ал мен Айдын Жасыбай. Гүлмира, бүгін біздің алдымызға көптеген тұтынатын тағамдарды алып келіпсің. Бұның бәрі не үшін? Айдын, енді мен күнделікті ас мәзірімде осы тағамдарды тұтынатын болам. Диета ұстадың ғой? Жоқ, Айдын, таппадың. Менің естуім бойынша дәл осы жаңғақ, бал және тәтті шоколад есте сақтау қабілетін арттырады екен. Гүлмира, енді түсінікті болған сияқты. Менің білуімше, адамның жадын жаттықтыруға жақсы кітаптарды оқудың да пайдасы көп екен. Өйткені кітаптағы кейіпкерлердің мінез-құлқы, сезімі, оқиғалар желісі есімізде қалады. Кітап оқу сіздің есте сақтау қабілетіңізді жақсартып қана қоймай, зияткерлігіңізді жетілдіріп, сөздік қорыңызды да байыта түседі. Ұлы ойшылымыз Әбу Насыр әл-Фараби да көп тілді меңгерген. Тарихи деректерге сүйенсек, 70-ге жуық шет тілін білген екен. Сондай-ақ, Гүлмира, түрлі фестивальдер мен поэзия, прозаларды жатқа айту сайыстарда адамның есте сақтау қабілетін арттырады. Мысалы, жылда өтетін Абай, Мұқағали оқулары. Сондай-ақ, ғалымдар шет тілдерін үйрену де миды жаттықтырады деп санайды. Мәселен, Гиннестің рекордтар кітабына енген Самвел Гарибиан есімді азамат 1000 сөзді 10 тілге жатқа аударып айта алады екен. Керемет, Гүлмира, тіпті таңғалып отырмын. Бірақ осындай қабілетті ғылыми тұрғыда қалай түсіндіруге болады екен? Негізі, бұл сауалыңның жауабын студиямызға келген PhD докторы, профессор, психолог, Қазақстан Республикасының халықаралық болашақ бағдарламасы бойынша стипендия иегері, психологтардың Қазақ ассоциациясы мүшесі Күлмаш Ғалымжанқызы Елшібаевадан сұрап білгеніміз дұрыс болар. Қайырлы күн, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Күлмаш ханым, енді жалпы осы жады мықты адамдар әлемде сирек кездесіп жатады. Енді бұл бір қалыпты жағдайдан ауытқу ма, әлде бұл табиғи дарын ба? Бұл енді бір жағынан мына генофон дейміз ғой, тектіліктен де берілуі мүмкін. Ол жадысы, яғни есте сақтау қабілеті өте тамаша адамдар кездесетін болса, керемет. Ол жаңағы айтып отырмын, тектіліктен берілуі мүмкін. Ал енді өзін-өзі жүрегеле дайындау, жүрегеле өзін-өзі білімін арттыру, әрі қарай өзін дамыту, ол әр адамның өзіне байланысты. Күлмаш ханым, ал шектен тыс ақпарат қабылдау адамның жадына қаншалықты зиян? Әлде ондай шектеу жоқ па? Енді егер ол өз эмоциясына, өзінің ақпараттарды қабылдауына, яғни бақылау жасай алған адамда ешқандай зиян болмауы мүмкін. Яғни керек ақпаратты қалдырыңыз жадыңызда, керек емесін алып тастаңыз. Жадыдан қалай алып тастауға болады? Жадыдан алып тастайтын керек емес ақпараттарды, оның психологиялық кейбір әдістері бар. Соны айта кетсем, мысалы, сол жадыда керек емес ақпарат ойыңызға кеп қалған уақытта кешір, керек емес деген сөз айту керек та, өзіңізге өзіңіз іштей. Дайындау керек, өзін дайындау керек. Керек емес ақпарат, ол қайта-қайта келе береді. Яғни жағымсыз ойлар келе береді. Ол да керек емесізге ақпараттар. Сол кезде іштейгені өзіңіз 3-4 рет терең тыныстап, демаласты, жайлап күлімдеп, кешір, керек емес. Мысалы енді біреу көзбен сақтайды, мысалы. Көрет көзбен, бұл сол нәрсе жадында сақталып болады, ал біреу құлақпен жақсы естиді деген сияқты, ал біреу сол нәрсе ұстап барып есте сақтау қабілеті деген сияқты, соларға қалай сезім мүшелеріне деген пікіріңіз қандай? Сұрағыңыз орынды, бұны біздің тілде, яғни аудиалды, визуалды және кинестикалы сезімдер арқылы сақтап деп айтады. Енді оны мысалы әншілерде аудиалды есту қабілеттері өте жақсы дамыған, өйткен олар жаттайды ғой, өлеңді, әнді болсын, әуен болсын, не болмаса сөздер болсын жаттайды. Яғни бұдан шығатын қорытынды, бір нәрсені есте сақтағыңыз келетін болса, өзіңізге қажетті ақпаратты, яғни сіз қайталай беруіңіз керек екен. Негізі біз көбінесе айтып отырамыз ғой, осы біздің есте сақтау қабілетіміз кейінгі жылдары күн санап тіпті нашарлап барады деп, ұмытшақ болып барады деп адамдар. Неліктен деп ойлайсыз? Ол өйткені сіздер үнемі жұмыс жасағаннан кейін, сіз жұмыс жасай білсеңіз, сіз демалада білуіңіз керек. Яғни өзіңіз жұмыс жасап кәдімгідей бір қорытындылағаннан кейін демалысқа уақыт бөлуіңіз керек. Өйткені ағза шаршайды. Ағза шаршаса, ағзаның мүшелері, оның ішінде ми құрылысының, яғни қабаттарындағы талшықтары, жасушалар, олардың барлығы да шаршайды. Сондықтан өзіңізге демалдыра білуіңіз керек. Көбірек ұйықтау
ұмыттап деген сияқты. Күлмаш ханым, ал біздің тілшілеріміз осы ұмытшақ болмау үшін күнделікті қандай тағамдарды тұтынып отыру керектігін арнайы зерттеген екен. Олай болса, экранға назар аударайық. Бізбен бірге болыңыздар. Асқабақ дәнінің құрамында мырыш бар. Ол ми жұмысының қызметін жақсартып, есте сақтау қабілетіңізді арттырады. Антиоксиданттарға бай болғандықтан қара шоколад та есте сақтау үшін өте пайдалы. Қызығы, шоколад неғұрлым қара болса, оның ағзаға тигізер пайдасы да соғұрлым көп. Ал бастысы, оның құрамында мұқияттылықты арттыра түсетін кофеин бар. Аталған қабілетті арттырамын десеңіз, дастарханыңыздан ара балын үзбегеніңіз жөн. Себебі оны кез келген ауруға пайдалануға болатыны ғылыммен дәлелденген. Ол жадына жақсарту үшін ең пайдалы өнім саналады. Өзге жаңғақтармен салыстырғанда грек жаңғағының құрамында е дәрумені өте көп. Ал е дәрумені миыңызда түрлі аурулардан қорғап, жадыңыздың жақсаруына ықпал етеді. Скумбрия, макрель, тунец, майшабақ секілді балықтарды анда-санда болса да жеп тұрғаныңыз жөн. Бұл балықтардың құрамында кездесетін омега-3 дәрумені ойлау қабілетіңізді жақсартып қана қоймай, белсенді болып, әрі ерте қартаймауыңызға септігін тигізеді. Енді Күлмаш ханым, сюжетке алып қосарыңыз бар ма? Шынымен де осы тағамдар есте сақтау қабілетін арттыра ма? Мысалы, жаңғақты алайықшы. Әрине, дұрыс тамақтану адам ағзасына жақсы бір әсерін береді. Yeah. Соның ішінде есте сақтау қабілетін жоғарылатуға, дамытуға. Жаңғақтың өзі, бұл ішкі құрылысын қарайтын болсақ, миға ұқсайды, құрылымы былай суреті бойынша. Яғни, ол миға, яғни, бұл бір дәрумен ретінде қолдануға болады бұны. Енді бірақ та осы дәрумен ретінде қолдану есте сақтау қабілетін жақсартады деп бұны көп жеуге де ол болмайды, өйткені ол майлы. Мен күнде бір 3-4-теуін міндетті түрде жеп отыру керек, иә, жаңағы құрамына енгізу керек екен, тамақтану құрамына. Одан кейінгі мынау бал, ара балы. Бұл да енді ағзаға бұл жаңағы қасиеті де бар, барлығы бар, және де соның ішінде жаңа есте сақтау қабілеті не жақсы әсерін береді деп ғалымдардың зерттеу бойынша ол дәлелденген. Одан кейін мынау тәтті шоколад, яғни бұл тәтті нәрселер, қант болсын, тәтті шоколад болсын, жаңағы мынау бауырға, содан кейін жаңағы ми есте сақтау қабілетіне жақсы әсерін берді деп ғалымдардың зерттеуіне сүйенетін болсақ, соған жаңа тоқталуға болады. Жақсы, рахмет. Енді дәл қазір біздің жалпы осы әлеуметтік желіге сізге арналған сұрақтарымыз бар екен. Мен қазір соның бірін-бірегелерін оқи кетейін, сіз осыған жауап беріп көріңіз, иә? Оқырмандарымыздан. Енді оқырман тарапынан ғой. Ойдағы ескі ақпараттардан арылу дұрыс па дейді? Дұрыс болса, одан қалай құтылу керек дейді? Ескі ақпараттар ол қандай ақпараттар? Егер ол адамның өзіне керек болатын болса, одан негативті болатын болса, яғни қажет емес ақпараттан арылуға болады. Жаңағыдай керек емес, кешір керек емес деген өзінің тіпсаналық, бейсаналық күйіне жаңағыдай әсер беретін сөздерді айтып. А егер тіпті одан ары қарай асқынып кеткен жағдай болатын болса, бір ойлар қайта-қайта келе беретін болса, жаңағыдай бұған өзімен жұмыс жасай алмайтын болса, онда маманның көмегі керек. Маманның көмегі керек. Иә, келесі оқырманымыз сұрақ қойып жатыр. Бүгінде ұмытшақтық кең етек алып кеткен сияқты. Адамдар ұмытшақ болып барады. Неге дейді? Себебі мынау жаһанданған дәуірде ғаламтордан келетін ақпараттардың көбісі, күнделікті теледидардан көретін ақпараттар, күнделікті жаңағы өмірде қарым-қатынаста кездескенде берілетін ақпараттардың барлығы бұл жаңағыдай адамға негізінде әсер етеді. Компьютер, телефондар мен гаджеттерді шамадан тыс пайдалану жадыға қаншалықты әсер етеді? Әсіресе балаларға дейді. Иә, дұрыс, өте дұрыс қойылған сұрақ. Ол баланың миына да, көзіне де, жалпы ағзасына кері әсерін береді. Өте жоғары деңгейде, өте жоғары деңгейде. Күлмаш ханым, көрермендерімізге де, бізге де пайдалы ақпарат бергеніңізге үлкен рахмет. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Рахмет сізге. Сізге сәттілік тілеймін. Құрметті көрермен, көңіл толқыны бағдарламасы өзіміздің арқа жалғастыратын болады. Бізбен бірге болыңыздар, хабар арнасы қосулы болсын. Айдын, мен естуімше, бірнеше тілді қатар меңгерген адамның есте сақтау қабілеті жақсы болады екен. Иә, Гүлмира, сенімен толықтай келісем. 4 жасар мәскеулік Белла Девяткина әлемнің 7 тілінде сөйлейді екен. Яғни орыс, ағылшын, француз, испан, араб, қытай, неміс. Ол 2 жасынан бастап анасымен бірге тілдерді меңгере бастаған. Күнделікті шет мемлекеттің мұғалімдерінен де сабақ алған.
Иә, жастайынан 8 тілді меңгеріп, қазірде Малайзия елінде қызмет жасап жатқан Хан Әзім есімді қазақ жігіті де 8 тілде еркін сөйлейді. Иә, 8 тілді меңгеру үшін қандай әдіс тәсілдерді қолдану керек деген сауалға Хан Әзім біріншіден ниет, ал екіншіден әрбір тілді үйренгенде сол тілде сөйлейтін тілдік орта болуы керек деп жауап берген болады. Иә, айдын, біздің студиямыздың келесі қонағы шет тілін жылдам үйреніп алған. Ол шетелдік азамат, қазақ тілінде еркін сөйлеп, тіпті ән де салады. Қарсы алыңыздар, Даниэль Джеймс. Қайырлы күн. Қайырлы күн, Гүлмира. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Студиямызға қош келдіңіз. Иә. Ашығын айтқанда, Гүлмира, мен өзге елдің азаматы емеспін. Қазіргі таңда қазақстандық азаматы алдым. О! Бәрекелді. Жалпы қазақ деп айтып жүрсек болады. Иә, нағыз қазақтың қара домалақ баласымын. Ой, екен. Оның үстіне, менің білуімше, сіз қазақтың күйеу баласысыз. Иә, иә, дұрыс айтасыз. Мен бір күні Арбатта ауданда бір әдемі ерекше қыз көрдім. Қазақтың қызы? Қазақтың қызы, иә. Соның осы қызға ғашық болуына мен қазақ тілі меңгеруге басталдым. Маған мен алғашқы рет келгенде сұрадым, excuse me, can I meet with you? Can you tell me your name? Бірақ ол маған қазақша жауап берді. Жалпы махаббат әсер етті дейсіз ғой қазақ тілі. Махаббат әсер етті маған әрине қазақ тілі меңгеруге. Ал енді сіздің әкеңіз естуімше нигериялық, иә? Иә, нигерия этностың өкілі. Орыс. Орыс. Сондықтан мен негізі ағылшынша еркін сөйлеймін, орысша. Иә, анам нағашы жағынан, иә? О. Нағашы жақсы болуына, иә. Жігіттің жақсылы болу ғой нағашынан. Да, бесігі жақсы болуынан ағашынан дейді. Енді, иә, осы ретте мынандай сұрақ туындайды. Қазақ тілін қалай тез үйренуге болады? Бір жетістіктер жету үшін күшті, мықты мақсат болу керек. Мен тоқтамадым. Күн сайын қазақша үйреніп, жаңа сөз тізім бойынша жазып, қайталап қауымға шығып сөйлесіп, былай жылдам үйрендім. Ал енді сол қайын атаңыз қарсы болған жоқ па? Сіздің екелеріңізге? Біз бір рет сөйлесіп кеште ол маған айтты, мен қызым қара баласымен жүрмейді деп бір рет. Иә. Бірақ мен айтым, жоқ, махаббатта жет жоқ. Мен жақсы көремін оны. Және де ол мені жоғары әйел деп болады деп айтым. Сонда армандым, осы мақсатқа жеттім. Басында ұзату тойы болған. Қазақтың дәстүрі бойынша әрине, өйткені біз мемлекеттің дәстүрлер жақсы құрметтейміз, тілдеріміз сөйлейміз, және де қалым тастап, сырға сыйлап, төс жиіп алып кеттім. Ал енді қалың малы қанша бердіңіз ал? Бірнеше жылқылар сатып алуға жетеді деп. Иә. Бүгінгі біздің тақырыбымыз есте сақтау қабілетін арттыру. Сіздің есте сақтау қабілетіңіз қай деңгейде деп айта аласыз? Өте жақсы, жақсы, орташа, немесе жоқ, нашар деп. Меніңше өте жақсы сияқты, қазақ тілін тез үйренгеніңізге қарағанда. Қазақтың қызының жүрегін жаулау оңай емес. Музыканың әсері бар ма есте қабілетің? Иә, әрине, музыкамен әсері бар. Орташа деген білемін. Жақсы, ал әлемдегі жады мықты адамдар туралы қандай да бір ақпарат білесіз бе? Жоқ, білмеймін. Олай болса, қазір экранға назар аударыңыз, өйткені біздің әріптестеріміз арнайы сюжет әзірлеген екен. Бізбен бірге болыңыздар. Оңтүстік Африканың қоғам қайраткері, саясаткер Ян Христиан Смитс қартайған шағында өмір бойы оқып келген 5000 кітапты жатқа айтқан. Ал Жапон азаматы Хидиаки Томоэри математикалық пи санын, яғни 3.14 деп жоқталатын және үтірден кейін 40 мың белгісі бар математикалық тұрақты шаманы еш жаңылмастан жатқа айтқан. Валерий Лавриненко 2,5 минут ішінде 100 белгіні, ал 3 минутта 200 белгіні есте сақтап қалады екен. Қытай азаматы Гу Янлин өзінің 26 жасында Харбин қаласының 15 мыңға тарта телефон нөмірін жатқа білген. Поляк футбол клубының кассирі Леопольд Хэл өзінің 12 жылдық жұмыс тәжірибесінде клубтың барлық ойын көрсеткішін және әр ойыннан түскен кірісін осы күнге дейін жатқа біледі. Бүкіл әлемдегі казино орындары ағылшын Доминик О'Брайенге казино ойнауға тыйым салған. Себебі ол үстелде қандай карта қалғанын есте сақтап алады. Одан өзге Доминик бір сағаттың ішінде 300 шет тіліндегі сөзді жаттап алатын ерекше қасиетке ие.
Қымбатты көрермен, көңіл толқыны бағдарламасы өзімізді әрі жалғастырады. Естеріңізге сала кетеміз, бүгін бізде қонақта Қазақтың қара баласы Даниэл Джеймс. Ал енді Даниэл мырза, дәл қазір біздің Инстаграм желісіне, яғни әлеуметтік желіге көптеген сұрақтар келді өзіңе байланысты, біздің оқырмандарымыздан. Сол бір-екі сұрақтардан оқи кетейін, мен рұқсат болса. Сіз елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың алдында қазақ тілінде ән шырқап, тіпті батасын алыпсыз дейді. Рас па? Иә, ассамблеяға шақырды. Шақырғаннан әкімшілік мені сұрады, сенде мүмкіндік елбасы алдына сөйлеуге мүмкіндік болса, сен не деп айтасың? Және мен осы оймен үйге кеттім, ұйықтадым, әйелмен сөйлестім. Кішкентай кезімде, кішкентай кезімнен маған деп қара деп айта. Бірақ қара деген сөз қасиетті ұғымды білдіреді қазақша. Және де мен іздеп, зерттеп көрдім қара жер деген. Қара шаңырақ. Қара шаңырақ. Қара қаныш, қара тер төккен деп. Соны туралы осы байланысты мен өз атынан бір шығарма жазып қойдым. Енді елбасының алдында сөз сөйледіңіз. Қандай әсерде болдыңыз? Қобалжыған шығарсыз? Әрине. Барлық нигериялық қауым атынан қуанышпен қарсы алдым. Өйткені қазақтар қонақ жайлы қауым. Қазақстан осы мемлекет 50 жыл бұрын, 50-ден жоғары көп өзге елдің ұлттар қарсы алды. Қонақ жайлы мен көрсетті. Бауырына басты. Және де қазіргі таңда оның мәдениеті өсіп жатыр, және де тілді өсіп жатыр. Солай деп жақсы. Және де оның ішінде мен әкем болған. Жақсы, қандай керемет. Ал енді оқырмандарымыздан келген тағы бір сауалға тоқталып өтсек. Қазақтың ұлттық тағамдарынан қандай тағамды ұнатасыз дейді? Тағамдардың негізі көп. Мысалы? Оның ішінде сорпа жақсы көремін. Сорпа? Беш бармақтан кейін мен бірнеше кеше сорпа ішіп отырмын. Әне? Мен аптасына 2-3 рет беш бармақ жылқының еті жеп отырмын. Нигерияда мысалға моя-моя деген сорпа бар. Осы сорпа мен анау бауырсақ пен жейдім. Өте дамды, сәйкес келеді жақсы. Тағы бір сауал бар екен. Сіз студияға әкеліп отырған домбыраға қатысты. Домбыра тартуды қалай үйрендіңіз дейді? Ұстазым бар, Ануар Бекжанов. Мен бірнеше аспаптар ойнаймын. Фортепиано, домбыра, және де барабан. Бізде қазіргі таңда афро-қазақтар деген тобы бар. Үш тілдер сөйлейтін. Өйткені үш тілдер. Жаңада елбасы айтқан бағдарлама бойынша, биыл жылды жастардың жылы, сондықтан біздің мақсатымыз жетуге деп ойлаймыз, бізде керемет ойымыз бар екен, бір арнайы клип түсірге. Және де осы клип ішінде мен домбырамен тартам, ал менің дос балам ән айтады. Қара сөз айтады. Керемет. Қара сөз жазды. Онда керемет. Енді мені қара домбыра келгеннен кейін, қазақтың қара домбырасы келгеннен кейін міндетті түрде енді қазақтың қара баласы жерді болса енді қазақтың деп айтып жатыр ғой енді. Бір қонақ келе сұрағымыз келіп жатыр енді рұқсат болса болады ма? Әрине, біздің тобымыз шақырайық Марселин Каматэ деген, және де Крис Блэк. Жақсы, қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар. Қуаныштымыз өздеріңізді студиямызда көргенімізге. Есімдеріңізді айта кетіңіздер? Марселин. Марселин. Және Крис. Крис. Ал енді қымбатты жігіттер, өздеріңізден әуезді ән сұраймыз, рұқсат болса. Қонақ кеде. Өлен қазақ тілі, ана тілі туралы өткенде бір мақал бар. Ана тілін білмеген ақылы жоқ желітпас, ана тілін сүймеген халқын сүйіп жарытпас. Осы мақалға қарап, әр адам, әр қазақстандықтар қазақ тілін білу парыз. Сол үшін біз осы өлеңді айтамыз. Бұл клипте 20 немесе 30 астан ұлт өкілдері түсетін болады. Кеттік онда. Ал, бастайық. Сен біле. Крис билеп тұрады. Билеп тұрады. Керемет. Қазақпын мен қазақ тілін, сақтайтын қазақпын мен қазақ тілін, мақтайтын тіл, өзге тілдің бәрін біл, туған өз тілімді мен таңдаймын, қуанар едім, егерді барлығы сөйлесе, қазақ тілді әлімге құрметпен көрсетсе, шексіз махаббат, мен де қазақ тілге арқай сүйреткер тілім, бар бастысы менде, болашақ біздің қолда, болашақ бәрімізде, бірліктің арқасында жетеміз біз жеңіске, сыйластық, бауырластық бізде әдет болса, барлығы да керемет болады, күмісіз өлең, күлім деген сәбилердің күлкісі бар шүкір, ақмандай апамыздың батасы бар шүкір, кем байтақ қай темізген жеріміз бар шүкір, қазақтың мен қазақ болып қаламыз, сені біл.
қазақ тілі білуге баға жетпес. Көп рахмет шақырғыңызға. Сіздің алдында афроқазақтар тобынан сәлем айтыңыздар. Бәрі көрмендер бірге көңіл күйіміз сәті өтсін. Эй! Ой, керемет. Үлкен керемет, иә. Жігіттер, өздеріңізге үлкен рахмет дейміз. Өнерлеріңіз қашанда өрлей берсін. Даниэль, оқырмандар тарапынан келген сауалдарға жауап бергеніңізге сізге де алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Сіңілімізге сәлем айтып барыңыз. Ал қымбатты көрермен, көңіл толқыны бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Келесі қонағымызды шақырмастан бұрын есте сақтау қабілетін арттыруға септігін тигізетін 5 кеңеске назар аударыңыз. Бірінші, үнемі жаңа нәрсе үйренуге тырысыңыз. Жаңа би, тіл, ойын, нақты неге қызығатыныңыз маңызды емес. Тек өзіңізге бұрын соңды таңсық болған, көңіліңізге жағатын нәрсені үйренсеңіз болғаны. Екінші, спортпен шұғылданып ұйқыңызды қадағалаңыз. Жақсы ұйқы есте сақтау қабілетінің кепілі, және жүзу, жүгіру, тағы да басқа спорт түрлерімен тұрақты айналысу ми жұмысының белсенділігін жақсы артып, миға келетін қан мөлшерін арттырады. Үшінші, қайталау есте сақтаудың қайнар көзі болып табылады. Бірақ мәтінді бір оқығанда 5 мәрте емес, 5 күнде бір реттен қайталап отырсаңыз, әлдеқайда есте қалады. Төртінші, қолөнер бұйымдарын тоқумен айналысуды үйде отырған әйелдердің ғана ісі деп танысаңыз, қателесесіз. Тоқма, шілтер тоқу, моншақ тізу, киім тігу істерінің бәрі миды жаттықтырып, есте сақтау қабілетін күшейте түседі. Бесінші, қызықты кітаптарды оқығаннан кейін қысқаша сюжетін, басты кейіпкерлердің аттарын қойын кітапшаға жазып қойыңыз. Уақыт өте келе әлгі жазбаны көзіңізбен бір шолып, оқыған дүниені еске түсіріп отырасыз. Бұл есте сақтау қабілетін жақсарту жаттығуы болып табылады. Есте сақтап сол жүрген жақтарды. Айдын, кімнің әнін орындап отырсың? Білмейсің ба, Гүлмира? Жоқ. Бұл ән Ғаділбек Жанайдың әні ғой. Есте сақта деп аталады. Иә, есіме түскен сияқты. Осы ән арқылы есімізге біраз нәрсе еске түсіп отқан сияқты. Негізі осы ән арқылы қалай қарайсың? Негізі бүгінгі тақырыбымызға сай. Енді бұл Ғаділбек Жанайды да бүгін бізге қонаққа келетін болады. Байқасам өзі де келе жатқан сияқты. Иә, өзі де. Ғаділбек мырза. О, міне, көрдім. Қайырлы күн, Ғаділбек. Қош келдіңіз. Иә, жайғасыңыз. Көңіл күйіңіз қалай? Біз Бес. Бүгінгі біздің студиямызға қош келіпсіз. Енді алғы сұрақ, жалпы бүгінгі біздің тақырып өзі есте сақтау тақырыбында жалпы ой қозғайтын боламыз. Енді өзің жауап беріңізші. Жалпы бір ақпаратты немесе оқиғаны есте сақтап қалу үшін өзіңіз бір арнайы жаттығулар жасайсыз ба? Онда жоқ. Мен шамам келгенше әуенге қосып айтып отырғым келеді, бір есте қалатын дүниені. Сол кезде ол есте қалады. Мысалы, бір әніңізге мысал келтіріңізші. Кезілген әнді. Күзгі жаңбыр мысалы. Осы есте сақтан алайық. Есте сақта алайық. Есте сақта бір жүрген бақтарды, есте сақта мен салған тәттенді. Енді осыны кейде былай болады, мен әнмен айтқанда айта аламын да. Иә. Ал сөз ретінде айтсам айта алмай қаламын былай. Өлең шумақтармен айтайын десеңіз. Былай сөзбен былай айтқым келсе, ол болмай қалды. Сондықтан ойлаймын, осы әнмен. Иә, Құран оқыған кезде де әуенмен оқылады да. Сонда тез жатталу үшін екен бұның бәрі. Яғни сіздің пайдаланатын бұл әдісіңізді менің ойымша көптеген әншілер де дәл солай қолданатын сияқты. Ал Ғаділбек, сахнада ән айтып тұрып сөзін ұмытып қалған кезіңіз болды ма? Болды. Иә. Мектепте жаңағы ана күзгі бал деген соған қатыстыратын болып, мен үйде өзім ғана айтатын ғой, соны бірақ естіп алған Ғаділбек ән айтады деп класс жетекшім осы жарысқа шығасың деді. Бәкір Тәжібаевтың туған жер дейтін әнін орындау керек болдым да. Сөйтіп шығып тартып отырмын. Анда ағам отыр. Бүкіл адам толып отыр. Ыстық енді. Терлеп барадым. Үстіме андай киім киіп алғанда қазақ киім. Сөз жоқ. Тартып отырдым. Күйіқ сатып тартып кетірдім де. Үйге дейін жылап барған сатып отырған. Негізі жаман күйде боласың. Бәрінің назар. Өйткен сен дайындаласың. Оның үстіне кешірек енді ағамыз концертті көріп, соңында дейін туған ағам келді де маған. Әнетпей қош енді деді.
мақтанып отқан ғой бәріне. Енді сол нәрселерден арылу үшін, есте қабілетті сақтауды, қабілетті арттыру үшін сіздің ойыңызша не істеу керек? Біз бағана біздің психолог мамандығымыз айтып отыр, міндетті түрде спортпен шұғылдану керек. Спортпен шұғылданасыз ба өзіңіз? Әрине, күнделікті жүгіру, мына спорт, сосын жаңағы пайдалы дүниелерді ойланып, сосын керек емес, бізге керек емес дүниелерді миға сақтамау. Иә. Психолог маманда айтып отыр. Керек дүниелерді ғана салып жүру керек те, бұл жаңа өзіміздің мына миымыздың несі. Одан кейін көңілді жүру ше. Ол әрі, да әсер ететін сияқты. Соның барлығын алдында осы көңілді жүру тұрады. Белгілі бір проблема келсе, жағдай қиын жағдай болып басыңа түссе, сынақ келсе, сен оны күліп қарсы ал дейді да. Ғаділбек мырза, бағана сіз студияға кірмей тұрып, мен сіздің бір әніңізді шырқап, ішімнен бірнеше рет қайталап отырдым. Яғни ол есте сақта әні. Бүгінгі бір тақырыпқа әдемі сай келіп тұрған сияқты. Бірінші, осы сұраққа қоймастан бұрын осы бір шумақ бізге орындап бере аласыз ба осы әнді? Бәрі дартта қалды ма? Жаным ау бағың жанды ма? Сағыныш болып күн сайын келесің көздің алдына. Екі жаққа екеуміз кетерміз енді нетерміз. Бақытқа бәлкім жетерміз, өкініп мүмкін өтерміз. Айналған бұлдыр елеске, біздің махаббат емес пе? Сезімнің сұлу сырларын сақта мәңгі сен есте. Есте сақта бір жүрген бақтарды, есте сақта мен салған тәттенді. Есте сақта екеуміз көзілмей армандап қарсы алатын ақтанды. Есте сақта мен жазған хаттарды, есте сақта мен салған тәттенді. Енді сені сол ғана тербейді, өзгесі оралып келмейді. Ай, бәрекелді. Керемет. Енді осы әнді, иә, шығу тарихына келетін болсақ. Бұл әнді бір танысым әкеліп берді да. Осы жігіттің бір әнін тыңдап қалдым, сіздің дауысыңызға ұқсайды екен. Мүмкін осы сөзін аударып айтып көресіз. Ол кезден сондай бір жаңағы аударып айту деген бір дамымай тұрған кез ғой деймін, мен оны білмейді, оны халық та білмейді. Сөйтіп маған ұнайды ол ән. Бірақ енді ойладым, бұл біздің әніміз емес, ол қалай болар екен деп. Бірақ енді ана ән өте қатты ұнады да маған. Сөйтіп бір Ринат Зайтов бауырмен кездесіп қалдық, досыммен. Сөйтіп осы әнді тыңдатсам, әдемі қылып сөз жазып берді да, бір 10 минуттың ішінде. Содан ана әнді бір домбырамен айтсам, бәрі жатып тұр. Айтшы мынаны, тағы да айтшы жаңа ән деп. Бәрі сұрап, мынаны шығару керек ен деген сияқты. Шығармасқа амал қалмады, сөйтіп Құрғаныш Құрманбаев деген азаматқа айтып, ол сол өңдеуін жасап берді да, 4 сағаттың ішінде. Сөйтіп тез-тез бір бұйырып осы ән шығып кетті. Бағжанда дейсіз ғой. Шыққан бойда халыққа өте жақсы танымал болып кетті. Бір көп емес уақыт өткеннен кейін мен туған ауылдағы тонау Маңғыстау өңіріндегі ар жағында Оңды деген туған жерімнен ағаларым звондап телефон шалып, мынау деген осы әнің шығыпты ғой. Ол кезде жаңағы не жоқ, мына икпорт пен блютуз арқылы тарады. Бағдарлама бар еді. Иә, мына Ринат өзі айтады ғой, әркім енді әртүрлі танылады, біреу клиппен шығады, біреу немен шығады. Мына біздің Ғаділбек осы жаңағы блютузбен шыққан әнші деп жаңағы сол сияқты сөйтіп тарап кеткен. Тарих осы кішігірім. Жақсы. Бүгін сіз керемет бір өзіңіздің жеке шығармашылық кешіңізді берейін деп жатыр деп естіп жатырмыз. Сол кішкене асығыңқырап отырмын қазір сол. Иә, бүгін болады, иә? Иә, бүгін жаңағы Республика сарайына кешке келіңіз. Қайда кетсеңіз? Сағат 7-де Республика сарайында өзімнің осы алғашқы жеке ән кешімді беруге ниет қылып отырып, көктемде, күзде аталады. Аты да сондай бір ерекше қылып қойдық. Неге сөйтіп айтқан, неге солай қойғанымызды және осы кішігірім жинаған өзімнің ой пікірімді, әндерімді осы сіздермен Алла қаласа бөліспекпін. Сондықтан алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен бірге болып келіп, кешті керемет өтуіне атсалсыңыздар деп айттым келіп отыр. Ғаділбек мырза, олай болса концертіңіз сәтті өтсін, ең бастысы көрерменнің көңілінен шығады деген ойдамыз. Бүгін уақытыңыздың тығыздығына қарамастан студиямызға келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет.
Қымбатты көрермен, көңіл толқыны бағдарламасы өз жұмысын осы жерден аяқтайтын болады. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Ал енді біздің келесі бағдарламадағы қонақтарымызға сұрақтарыңыз қойғыларыңыз келсе, әлеуметтік желідегі біздің Instagram парақшасына кіріп, сұрақтар жөнелтіңіздер. Біз сіздер күтеміз. Хабар арнасымен бірге болыңыздар, өйткені болашағымыз бірлікте.